теңсіздікті жақсы көретіндер үшін мынау керемет есеп екен. Теңсіздікті жақсы көрмейтіндер үшін мынау сұмдық нәрсе ғой. Анандай оқушылар бар. Былай жазатын оқушыларға, мынау бар ғой, енді бүйтіп жазатын оқушыларға. Мынандай есеп береді ғой, былай жазатын оқушыларға. X квадрат үлкен нөлден, 2x плюс 1 үлкен нөлден, x плюс 3 үлкен нөлден деп жазатын оқушылар үшін мына есеп енді түсінде де шықпайды ол. Так, кеттік, не істейміз? Бұл бізде не? Бұл бізде интервал. Жоғарыда интервал, астында интервал. Екі-ақ интервал болады. Қазағай мынаны шемшідей шағады әдемі есеп екен. Кеттік. Жеке-жеке нөлге теңестіреміз. Бұл жерде бір апасын нәрсе бар. Квадрат тұр, x квадрат деген. Нөлге теңестірген кезде не болады? X квадрат тең 0, x тең 2 0 шығады. Енді ол әдіс солай. Неге 2, анау мынау деп пока сұрамай қойыңыздар. Оны теңсіздік, рационал теңсіздіктер деген тегін сабақты қарабасаңыздар түсінесіздер. 2x плюс 1 нөлге теңестіреміз, x тең минус 0,5 шығады. Дальше x плюс 3 нөлге теңестіреміз, x тең минус 3. Болды, үстіндегі теңсіздік дайын болды уже. Дәл солай астындағы теңсіздіктер теңестіреміз. Кет, x тең 3-тен 2 шығайын деп тұр. X плюс 1-дің кубы 0-ге теңестіреміз. Куб болса, мұнда проблема жоқ. Біреу ақ шығады. X тең минус 1. Так, астында менде бізде не болып отыр? Вет болайын деп тұр ма? 24-тен. Так, или бұл, жоқ, бұл дискриминант, не, 0-ден кіші болып қалайын деп тұр. Қараңыздар, 64 минус 24 4-ке өтсек, не, дискриминант 0-ден кіші болып қалады. Кіші болып қалса тіпті жақсы, бұдан ештеңе шықпайды. Бізге қажет емес болып қалды. Болды онда. Үстін тең жазып шығайық. Кім болады? Минус 3, ең кішкентай. Минус 0,5. 0 және 0. Плюс, минус, плюс, минус, плюс. Кет, үлкен дейді таңба. Үлкен болса, плюс аралықтарды бояп шығамыз. Астында бізде екеу ақ болып қалды. Минус 1. Минус 1 енді мына екеуінің ортасында тұр. И 3-тен 2 ол 0-ден үлкен мына жақта. Таңбағандай, айтпақшы, тік жақша кімде болады? Мынада тік жақша болады. Мынада да тік жақша болады. Неге? Өйткені алымында тұр, и тең бар мына жерде. Сонымен бұл жерде таңба 0-ден кіші, яғни минус аралықты бояймыз. Деген сөз. Сонымен есептің жауабы минус 0,5-тен 0-ге дейін жай жақша. Қайтадан 0-ден неге дейін? 3-тен 2-ге дейін тік жақша. Д нұсқасында.